Рабиға, мен бүгін үйге қонақтарды шақырдым. Үйді тазалап, тамақ дайындайық. Мен үйді тазалайын, ал сіз тамақты дайындаңыз. Жақсы, онда мен дастарханды дайындайын. Мен өзімді жаман сезініп тұрмын. Қасыма келші. Жұмыстан кейін кешке саған келейін. Аружанның туған күніне не сыйлайық? Ол туған күніне не қалайтынын өзінен білейік. Балам, сабағыңды оқы. Жарайды, қазір оқимын. Кешіріңіз, кірсек болады ма? Кіріңіздер, өздеріңіздің арттарыңыздан есікті жабыңыздар. Қай жеріңіз ауырып тұр, маған айтыңыз. Менің арқам ауырып тұр. Дәрігер, мен балама қандай дәріні берейін? Балаңыз ношпа дәрісін ішсін. Сіз осы мәселені шеше аласыз ба? Жоқ, шеше алмаймын. Басқа біреуден сұраңызшы. Кестеге мұқият назар аударыңыз. Ескерту. Ю әрпіне бітетін сөздер яйын суффиксін өзіне алады. Мысалы, қою – қояйын, сою – сояйын, құю – құяйын, жаю – жаяйын, шаю – шаяйын. Басқа «ю» әрпіне бітетін сөз «сүйю» – «сүйейін». «У» әрпіне бітетін сөздер «иін» – «иін» суффиксін өзіне алады. Мысалы, «оқу» – «оқиын», «даму» – «дамиын», «есту» – «естиін», «тану» – «таныын», «еру» – «ерейін» және тағда басқа сөздер.